учитывая специфику дистанционной работы, соискательно касаясь области строительного материаловедения, разрешить продолжить ведение официальных дистанционного совета на постоянного члена дистанционного совета Ажарова Сулбата Микелевича. Ее знают? Нет. Пожалуйста. Спасибо. Қайырлы күн, құрметті диссертация кеңесінің мүшелері, Қарағанды техникалық университетінің ғылыми кеңесінің шешімімен бекітілген және 2025 жылдан 2028 жылға дейін жұмыс жасауға уәкілетті 8-07302 6-07300 профматериалдарын, бұйымдарын және конструкцияларын өндіру білім беру бағдарламасы бойынша диссертациялық кеңестің тұрақты мүшелерінің құрамын таныстыруға рұқсат етіңіздер. Нугужинов Жұмагүл Смағұлович, техника ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан көкбейінді қайта құру және дамыту институтының директоры, сонымен бірге Әбілқасов атындағы Қарағанды техникалық университеті құрылыс материалдар және технологиялар кафедрасының профессоры. Мұнтаев Сәрсенбек Әлиакбарұлы, техника ғылымдарының докторы, профессор, Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті құрылыс материалдар және технологиясы ғылыми зерттеу зертханасының жетекшісі, тұрақты кеңес мүшесі. Ақажанов Сымбат Беркинович, академик Букетов атындағы Қарағанды зерттеу университеті, Мұстафин атындағы алгебра математика бойынша және геометрия кафедрасының қауымдастырған профессоры, тұрақты кеңес мүшесі. Рахимова Галия Мұхамедиевна, Әбілқасов атындағы Қарағанды техникалық университеті, құрылыс материалдар және технологиясы кафедрасының профессоры, техника ғылымдарының кандидаты, ғылыми хатшы. Диссертациялық кеңестің бұл отырысы Әбілқасов атындағы Қарағанды техникалық университеті бірінші ғимаратының 521 аудиториясындағы алас форматта өтеді. Диссертациялық кеңестің тұрақты және уақытша мүшелерінің және ресми рецензенттердің қатысуы жазылып, тікелей эфирде көрсетіліп, онлайн режимінде сақталады. Типтік ереже талаптарына сәйкес, тұрақты диссертациялық кеңес Досов, Қаржыбаев, Жанабаевтың бейші диссертациясын қорғау үшін 3 уақытша диссертациялық кеңес мүшесін және 2 ресми рецензентті берді. Бүгінгі отырысқа диссертациялық кеңестің 9 мүшесі қатысып отыр. Нугужинов Жұмагүл Смағұлович, техника ғылымдарының доктор, профессор, Қазақстан көкбейінді және қайта құру дамыту институтының директоры, сонымен бірге Әбілқасов атындағы Қарағанды техникалық университеті құрылыс материалдар және технологиялары кафедрасының профессоры, төраға. Мұнтаев Сәрсенбек Әлиакбарұлы, техника ғылымдарының докторы, профессор, Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті құрылыс материалдар және технологиясы ғылыми зерттеу зертханасының жетекшісі, төраға орынбасары, тұрақты кеңес мүшесі. Ақажанов Сымбат Беркинович, академик Букетов атындағы Қарағанды ұлттық зерттеу университеті, Мұстафин атындағы алгебра математика бойынша және геометрия кафедрасының қауымдастырған профессоры, философия докторы, тұрақты кеңес мүшесі. Рахимова Галия Мұхамедиевна, Әбілқасов атындағы Қарағанды техникалық университеті құрылыс материалдар және технологиясы кафедрасының профессоры, техника ғылымдарының кандидаты, ғылыми хатшы, тұрақты кеңес мүшесі. Мұхаммед Қалиев Қайрат Қуанышқалиевич, философия докторы, PhD, техника ғылымдарының кандидаты, Қазақстан жол ғылыми зерттеу институты, ғылыми дамыту департаментінің директоры, Астана қаласы, Қазақстан. Чистяков Артем Александрович, философия докторы, PhD, Братиславадағы Словак техникалық университеті, физика және материалдар инженериясы кафедрасының ассистенті, Словакия. Вышар Ольга Викторовна, философия докторы, PhD, Торайғаров университеті сәулет және құрылыс факультетінің қауымдастырылған профессоры, Павлодар қаласы, Қазақстан. Сондай-ақ 2 ресмилеттер бекітілген. Ибраимбек Баева Гүлназ Бақтыгеровна, техника ғылымдарының кандидаты, профессор, халықаралық білім беру корпорациясы инженерия мектебінің профессоры, техника ғылымдарының кандидаты. Қалиева Жанар Ералиновна, техника ғылымдарының кандидаты, Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті, өнеркәсіп және азаматтық құрылыс технологиясы кафедрасының доценті. Құрметті диссертация кеңес қатысушылар, сіздер онлайн режимде отырысқа қатысып жатқандықтан жеке басыңызды растау үшін бақылау процесінен өткізу керек. Мен сізден камераға қарап жеке басыңызды растау сұраймын. Ал академиялық хатшыдан мұны жазып алып, онлайн қатысуды көрсете отырып, қатысу парағына енгізуді сұраймын. Уважаемые участники диссертационного совета, так как вы присутствуете на заседании онлайн, мы просим пройти процедуру факторинга, которая позволит установить вашу личность. Нужно будет просто посмотреть на камеру и обозначить себя.
Чистяков Артем Александрович. Здравствуйте, это я. Здравствуйте. Так, и Мухаммедкалиев Кайрат Куаншкалиевич. Здравствуйте, Здравствуйте. Спасибо за я подключение. Мухаммедкалиев Кайрат Куаншкалиевич. Спасибо. Жақсы. Диссертациялық кеңестің уақытша мүшелері мен ресми рецензенттер толық құрамда қатысып отыр. Қатысу барысында отырысқа қатысушы диссертациялық кеңес мүшелерінің және ресми рецензенттердің бейне суреттерін фото және бейне тіркеу жолымен қалыптастырылды. Орын бар. Диссертациялық кеңестің отырысын ашу үшін дауыс берулеріңізді сұраймыз. Қолдаймыз. Жақсы, қарсы болғандар жоқ, қалыс қалғандар жоқ. Бірауыздан барлығы иә. Құрметті әріптестер, дауыс беруді ескере отырып, диссертациялық кеңестің отырысын ашық деп санауға рұқсат етіңіздер. Бүгін 2026 жылдың 3 шілдесінде күн тәртібінде 6.073.000 ұрыс материалдарының бұйымдары және конструкциялардың өндіру мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін алу үшін ұсынылған Досов Қажыбай Жанабаевичтен Батыс Қазақстанның сазды жыныстары негізіндегі түйіршікті керамикалық қолтықштар технологиясы тақырыбындағы диссертациялық жұмысын қорғау қарастырылады. Диссертация Жәңгір Хан атындағы Батыс Қазақстан агротехникалық университеті индустриялық технология институтының базасында орындалды. Ғылыми кеңесшілер Монтаев Сәрсенбек Алиакбарұлы, техника ғылымдарының докторы, профессор, Жәңгір Хан атындағы Батыс Қазақстан агротехникалық университеті құрылыс материалдары және технологиясы ғылыми зерттеу зертханасының жетекшісі, Орал қаласы Қазақстан. Жигулин Анна Юрьевна, техника ғылымдарының кандидаты, Самара мемлекеттік техникалық университеті тұрғын және қоғамдық ғимараттар сәулет кафедрасының доценті. Диссертация алғаш рет қорғалады, қорғау тілі қазақ тілінде. Күн тәртібінде қосар толықтырулар мен ескертулеріңіз бар ма? Жақсы. Диссертациялық кеңестің ғылыми хатшысы Рахимова Ғалия Мұхамединовнаға диссертациялық кеңес мүшелерінің аттестациялық іс материалдарын және ізденушінің сауалнама деректерімен таныстыру үшін сөз беріледі. Құрметті диссертациялық кеңес мүшелері, сіздерге құжаттарды назарлауыңызға рұқсат беріңіздер. Диссертациялық кеңес 6D073 құрылыс материалдарының бұйымдары және конструкциялық өндіру мамандығы бойынша Досов Қажыбай Жанабаевичтің Батыс Қазақстанның саз жыныстары негізіндегі түйіршік керамикалық толықтырғыштар технологиясы тақырыбындағы жұмысын қорғауға қабылдады. Диссертациялық жұмыстың тақырыбы 18 қазан 2018 жылы номер 24С1 бұйрықпен бекітілген. Бірінші құжат Досов Қажыбай Жанабаевичтің диссертациялық жұмысын қорғау үшін 2026 жылдың 12 наурызында берілген өтініші. Диссертациялық зерттеудің ғылыми негіздемесін қайта бекіту тақырып жаңартылып, университет ғылыми кеңесінің шешімімен бекітілді. Ғылыми кеңестің 2026 жылғы 12 ақпандағы номер 7 хаттамасы. Ғылыми кеңесшісі Әбілқасымов атындағы Қарағанды техникалық Батыс Жәңгір Хан атындағы Батыс Қазақстан агротехника университеті құрылыс материалдары және технологиясы ғылыми зерттеу зертханасының жетекшісі, техника ғылымдарының докторы Монтаев Сәрсенбек Алиакбарұлының пікірі. Техника ғылымдарының кандидаты Самара мемлекеттік техникалық университеті, тұрғын және қоғамдық ғимараттар архитектурасы кафедрасының доценті Жигулина Анна Юрьевнаның пікірі. Жәңгір Хан атындағы агротехникалық университетінің индустриалды технология институты Досов Қажыбай Жанабаевичтің диссертация жұмысына берген кеңейтілген отырысының 10 қорытындысы бар. 12 ақпан 26 жылғы номер 7 хаттама. Досов Қажыбай Жанабаевичтің диссертациялық жұмысы түптелген және электронды түрінде
жүйеде ұсынылған аңдатпалар 3 тілде: орысша, қазақша, ағылшынша. Диссертация материалдары бойынша жарияланымдар тізімі 11 ғылыми еңбектен тұрады. Оның ішінде Web Science ақпараттық базасына кіретін басылымдарда 2 мақала, халықаралық конференциялар материалдарында 2 мақала, 6 жарияланым Қазақстан Республикасы ғылыми және жоғары білім министрлігінің ғылым және білім саласына сапаны қамтамасыз ету комитеті ұсынған бағдарламада пайдалы модельге Қазақстан Республикасының патенті алынды. Жаңғырық хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық-техникалық университет этикалық комиссиясының зерттеу объектілерінің тірі табиғат объектілерінің мекендеу ортасының құқықтарын қауіпсіздігін қорғауда қоса алғанда ғылыми зерттеулерді жоспарлау, бағалау, іріктеу, жүргізу және нәтижелерін тарату процесінде бұзушылықтардың болмауы туралы 2026 жылдың 3 наурыздың жүргізілген қорытындысы бар. Ұлттық мемлекеттік ғылыми техникалық сараптама орталығы Досовтың диссертациясына авторға және дереккөзге сілтемесіз алынған материалдардың жоқтығын растайтын құжат номері слайдта көрсетілген 18 июнь 26 жылғы. Келесі документ 2018 жылдан 2021 жыл аралығында Досов Қаржыбай Жанабаевич Жаңғырық хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық-техникалық университетінің құрылыс материалдарын бұйымдарын және конструкция өндіру мамандығы бойынша докторантураның білім беру бағдарламасын толық меңгерді. Докторантуралы мәліметтер диссертациялық кеңес туралы үлгі ережесіне сәйкес ұсынылған. Барлық құжаттар Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігі ғылым және жоғары білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитеті философия доктор PhD дәрежесін беру туралы талаптарына сәйкес келеді және олардың барлығы бар. Рахмет. Рахмет. Аттестациялық жұмысының материалдары бойынша сұрақтарыңыз болса, көмек хатшыға және диссертацияға сұрақтарыңыз болса, қоюларыңызды сұраймын. Сұрақтарыңыз бар ма? Жақсы. Докторлық диссертацияны қорғауға қажетті барлық материалдар мен диссертациялық кеңестің барлық мүшелеріне электрондық пошта арқылы жіберілді. Диссертациялық жұмыстың мәні мен негізгі ережелерін баяндау үшін диссертант Досов Қаржыбай Жанабаевичқа сөз береді. Регламент бойынша диссертантқа 20 минут уақыт беріледі. Ғылыми хатшыдан уақытты қадағалаусын сұраймын. Рахмет. Саламатсыздар. Бүгінгі диссертациялық кеңестің жұмысына сәтті өтіңіз. Құрметті диссертациялық кеңес отырысының төрағасы және комиссия мүшелері, кеңеске қатысушылар. Сіздердің назарларыңызға Батыс Қазақстан салалық жұмыстар негізіндегі кеңістік керемет оқытушылар технологиясы тақырыбындағы диссертациялық жұмыстың баяндамасын ұсынуға рұқсат етіңіздер. Жұмыстың өзектілігі Қазақстан Республикасының құрылыс өндірісінің қазіргі даму тұрғын үй өнеркәсіп және жол құрылысы өнімдері тұрақты өсуімен қатар жүреді. Диссертация жұмысының зерттеу нәтижелері Қазақстан Республикасының 2020 жылғы табиғи ресурстарды ұтымды пайдалану, технологиялық қалдықтарды қайта өңдеу және энергетика материалдар мен технология жасау бағдарламасы қатар жылу оқшаулағыш және конструкциялық бетон және жол құрылысына арналған сазды жыныстарды өңдеу негізіндегі переобработканың ұтымды технологиясы тақырыбындағы грантты қаржыландыру жобасы аясында орындалады. Батыс Қазақстан өңірлерінде, оның ішінде Батыс Қазақстан облыстары, Атырау облысының табиғи кеңге жатпайтын материалдардың ең алдымен алтай тастардың тапшылығы
белгілеп береді. Себебі малдарды шығаруға қажетті шикізат мүлдем жоқ деп атауға болады. Сондықтан қазіргі уақытта құрылыс саласына қажетті малдарды көршілес Ақтөбе облысынан тасымалданған. Тасымал қашықтығы 600-700 км құрайды. Тек Батыс Қазақстан облысы жылына 1 миллион 200 мың тонна көлемінде тасымалданған. Транспорт шығынының көптігіне байланысты малта тасымалы өтілі 5-7% дейін өседі. Яғни есе өседі. Нәтижесінде жалпы азаматтық, өндірістік және жол құрылысы салалары малта тасымалына және қымбатшылығын тап беріп отыр. Сондықтан малта тасымалының, яғни табиғи кен толтырғыштарын азайту мақсатында аталған аймақтардың жергілікті шикізатын пайдалана отырып, табиғи малта тастар балама материалдарын технологияларын өңдеу өзекті мәселе болып отыр. Диссертациялық жұмыстың мақсаты Батыс Қазақстан аймағы сағыз жыныстар негізіндегі физикалық, механикалық және эксплуатациялық қасиеттері жақсартылған түйіршіктелген керамикалық толтырғышты өндіру технологиясын әзірлеуде. Мақсатқа қол жеткізу үшін мындай міндеттер қойылады. Түйіршіктелген керамикалық толтырғышты өндірудің технологияның қазіргі жағдайы мен даму перспективалары аналитикалық орындалады. Сағыз шикізаттарының негізгі шикізаттың физика-механикалық және химия минералогиялық қасиеттері және шикізат компоненттерін зерттеу орындалады. Керамикалық массалардың құрамын жиектеу, құрылым түзілуі және күйге түзу процестерінің әсерін анықтау орындалады. Беріктік, жылу, физикалық және пайдалану сипаттамаларының өзгеру заңдылықтарын анықтау. Ұтымды құрамдар мен технологиялық параметрлерін әзірлеу технология. Зерттелген толтырғыштарды құрылыста практикалық қолдану мүмкіндігін бағалау. Слайдта зерттеу нысандары мен деректерді көрсетеміз. Бұл жерде көрсетілген теория бойынша слайдта сары зат көрінісі, өрлеу және қарбет аксиомдық қоғамның түйіршіктеген дамына қойылған екі шықпа көрсетілді. Диссертациялық жұмыстың практикалық маңыздылығы. Толтырғышты өндірудің технологиясы табиғи кенде емес, материалдардың тапшылығын көріп отырған Батыс Қазақстан облысы және еліміздің басқа аймақтарында құрылыс материалдары кәсіпорындарын енгізу мүмкіндігі жоғары. Өйткені табиғи дәстүрлі малта тасқа тәуелділікті және тасымалдау шығындарын қысқарту мүмкіндік береді. Әзірленген түйіршікті керамикалық толтырғышты жеңіл және құрылыс құрылымдық жылу оқшаулау бетондарды ірі толтырғыш ретінде пайдалану материалдың талапты беріктігін сақтай отырып, бетон композиттерінің орташа тығыздығы мен жылу өткізгіштігінің төмендеуіне ықпал етеді. Өндіріске, яғни осы технологияда жылу электр станцияларының ілеспе қуатын және түйіршікті зонына қойылған технологиялық минералдық қалдықтарды 30%-ға дейін іске асыру, кәдеге жарату қалдықтардың ұйымдық көлемін азайтуға және керамика өнеркәсібінің шикізат базасын кеңейтуге, ресурстарды үнемдеуге экологиялық тиімділікті қамтамасыз етеді. Диссертацияның ғылыми жаңалығы, жаңашылдығы Батыс Қазақстан сазы жыныстарын алғаш рет тереңдей өңдеудің ұтымды режимдерді беріп, ауыр мүмкіндігі ғылыми негізделіп, эксперименталды түрде жүргізілді. Жылу электр станцияларының ілеспе шпакөлінің 10-30 массы мөлшер шамасына қосқанда түйірленген керамикалық толтырғыштардың интектелуі мен құрылым түзілу процестері әсер ету заңдылықтары анықталды. Процесте шыны тәртіп базаның және кеуектердің ретті пайдалануының есепсізге қарқындалуы айқындалды. Керамикалық массалар құрамындағы түйіршік тобына қойылған шыны фазалық жағдайын күйдіру кезінде шыны кристалды матрицаны қалыптастыру жасанды керамикалық толтырғыштың еріктігін нығайта түсетіні жиілікті әсерде анықталды. Бұрын осы классқа жататын материалдар, яғни керамикалық бұйымдар қарама-қайшылықтар үйлесім болып қарастырған қасиеттер мысалы. Түйірленген керамикалық толтырғыштың беріктігін жоғарылатумен бірге орташа тығыздығын
төбедегі мүмкіндігі эксперименталды берді, нақтыланды. Толтырғыштың физика-механикалық және жылу физикалық сипаттаманы қамтамасыз ететін 950 1100 градус температура интервалда күйдіру процесінде құрылымдық беріктігін арттыратын кристалдық қазылардың түзуі анықталды, яғни нуль анархит, балыстың және шыны қазысы. Диссертация жаңалық сөзге назарыңызға қалып өтті. Келесі слайдта зерттеу әдістемелерінің шикізат компоненттерінің 7-ші слайд. Зерттеу әдістемелері беріледі. Батысқа сонысын шаған кинолардың сары саусақтан негізгі физика, механикалық және рестовидный субъект айтқанда сары саусақ. Негізгі зерттеу көрсеткіштері рентген фазы және рентген микроскопиялық көрсеткіштер. Бұл жерде көрінісіз көріп отырғандай көрсеткіштері иленгілік, пішіндегі оңтайлығы, минералдық фазының, сары саусақтың калорийін елік математик барысын тұратын көрсетеді. Келесі көрсетіп отырған көріністер электрон микроскопиялық зерттеу нәтижелері. Сонымен бірге қосымша компоненттер жылу электр станциясының ұшпа күнінің химиялық құрамы мен минералогиялық құрамы зерттеу әдісінде қазылық талдау сіздердің назарларыңызға ұсынады. Екінші қосымша компонент түйіршіктеген қол радионың доменный шлактың құрамы зерттеу әдісінде рентген қазылық талдау ұсынылады. Зерттеу нәтижесінде сипаттарымызға. Алғашқы термия өңделмеген рентгенограммасы және 1000 градус температура арасындағы температура деңгейіндегі термия өңдеу деңгейі рентгенограмма. Сонымен бірге қатар кестеде түзілген пазл құрам беріледі. Шыны тағыты пазл, гелемит, акрилит, милит. Бұлар керамикада рөлі сіздерге соңғы назарларыңызға. Келесі зерттеу этаптарда керамикалық толтырғышты алудың мақсатындағы шикізат компоненттерінің құрамын зерттеу арналары зерттеледі. Бір жерде келген атқан зерттеу арналары 90-70 ұшпақы мен доналық көш 10-30% аралығында. Зерттеуіміздің келесі этаптарда түйіршіктегі керамикалық толтырғышты алудың мақсатындағы шикізаттың дайындау тәсілдері орындалды. Сары сазда 70-80 градус температурада 5-7% қалдықта кептіру процесіне өтеді. Кептірілген сазда зертханалық дермендерде 1 мм өлшемде толықтай ретінде тақталу процесі жасайды. Түйінді түйіршіктерін және күйдіру кезіндегі жентектерді қамтамасыз ету үшін процеске қанды тақталу үшін. Донға қожа 70-80 градус температурада кептіріліп 1,63 мм еліктен толық өтетінен тақталды. Яғни шыны азы балысайын милигін үзілу үшін. Ұшпақыл айдар фракциялы болған табиғи күйінде қолданысқа шығады. Шикізаттар құрамына сәйкес өлшем 10-12% қалдықта біркелкі галлонды қоспа алған шығарылыстырады. Қоспалар Т100 маркалы граниттарында 5-10-20 мм фракцияларда түйіршіктелді. Түйіршіктер алдында кептірусіз 950 температурада зертханалық айдынау кеште күйдіру процесін жүрді. Күйдіру режимі бізге 0 градуста жентектер сағатына 50 градус дейсін сағат, 100-600 градуста сағатына 200 температурада, 600-1100 градуста 250 сағатына. Жалпы уақыт 7 сағат. Яғни салыстырмалы келеміз алатын болса, 15 сағат. Сіздердің назарларыңызға түйіршіктері және күйдіруді зерттеуге арналған жабдықтар көрінісі беріледі. Яғни қолданған Т100 маркалы Америкалық табаша түйіршіктері және Германия мемлекетінің маркалы зертханалық айналмалы пештері жоғары температуралы. Жұмысымыздың зерттеудің келесі этаптарында түйіршіктелген керамикалық толтырғыштың алуан түрлі факторларға байланысты
физика механикалық процестің заңдылықтарын туралы. Заңдылықтардың біріншіден температураның факторын зерттеу ойында 950-1100 градус қалыпталды. Шикізат құрамының факторы және сонымен қосылардың зерттеу ойдағы 30%, яғни техногендік қалдықтардың. Және физика механикалық қасиеттері орташа тығыздығы, беріктігі, су сіңіргіштігі, аязға төзімділігі, жылу өткізгіштігі. Осы факторлардың таңдалуы өздеріңізге ұсынылған мемлекеттік стандарт талаптарына сәйкес келеді. Екіншіден физикалық механикалық қасиеттердің өзгеру заңдылықтарын қабылдау жасай отырып, оптималды шикізат құрамын анықтауға бағытталған. Келесі слайдтарда осы графикалық физикалық қасиеттерін графикалық көрсетілуде. Түйіншіктірген керамикалық толтырғыштардың алуандылығы факторлары байланысты өзгеру заңдылықтарының негізгі қорытындысы нәтижелері мынадай болды. Яғни бізде екі жүйе, саз ұшпақын жүйесінде аталған факторлардың өзгеруіне байланысты орташа ұштастықтың төмендеуі байқалады, 950-ден 910 километр. Жылу өткізгіштіктің төмендеуі 0,35 кельвин. Және де температурасы жетектеу барысы шыны қазығысының пайда болуынан есебінен беріктіктің сақталуы, яғни 7,5-12 мегапаскаль жерінде. Екінші жүйе саз түйіршілігін нормалық жүйесі плюстері әсері және сұйық тазалап тектелу есебінің жетекші рөл атқарады. Соның салдарынан аталған температурада 1100 градуста неғұрлым берік керамикалық қаңқа қалыптасады, келіп отыр. Соның есебінен сырғысқа беріктігі жоғарылайды, біздің көрсеткіштер 8,14 мегапаскаль және аязға төзімділігі артықшылығы байқалады. Осы температурада төмендеу есебінен су сіңіргіштігі төмендей азайды. 3,20-дан 3,06%. Зерттеудің келесі этаптарында ғылыми зерттеу нәтижелерінің негізгі шикізат құрамы және тиімді техникалық оңтайландыру мақсатында жасанды интеллектті және математикалық бағдарламалар, заманауи компьютерлік бағдарлама көмегі арқылы жоспарлау моделін пайдаланып, келесі слайдта жоспарлау матрицасы көрсетілген. Аталған 19 слайдта көрсетілген шикізат қоспасы интервалы 10-30%, түйіршіктілігін домна қойы. Дәл сондай 10-30% болып қабылданды. Күйдіру температурасының интервалы 250-950, 1100 градус температурада сақтап қабылданды. Келесі слайдтарда 20-21 слайдта керамикалық толтырғыштар жүйелерінің математикалық статистикалық модельдері келтірілген. Керамикалық қолданылған экспериментті жоспарлау матрицасы. Керамикалық жүйелердің математикасы моделін анықтау нәтижесінде толтырғыштардың оптималды шикізат құрамы мен температура режимі қабылданды зерттеу барысында. Саздақ ұшпақүл, саздақ 89-90-80, ұшпақүл 10-20% астық құрамы. Күйдіру температурасы 200-де 1000 градус сақталды. Екінші жүйе саздақ домна қойылды 70-80, саздақ 20-30 қосымша компания домна қойылды. Бұл температурада орташа тығыздығы көрсеткіші саздақ жүйесінің бірінші жүйеде 950 немесе домна қойылды 9100 градусқа дейін сақталды. Орташа тығыздығы. Сығылысқа беріктігі өздеріңіз көріп отқандай саздақ домна қойылды жүйесінде жоғарылады. Су сіңіргіштігі төмендеуі ұшпақыл жүйесінде төмендеп, саздақ жүйесінде, домна қойылды жүйесінде артықшылығын көрсетеді. Жылу өткізгіштік бірінші жүйеде 0,25-0,35 ватт метр кельвин сақталса, екінші саздақ домна қойылды жүйесінде 0,25 көрсеткішін сақтап қалды. Аязға төзімді температура жүйеде сақталды. Осы жүйеге салыстырмалы толтырғыштар ретінде керамзит, малта,
тас, яғни шем, табиғи, салыстырмалы түрде көрсетіледі. Бұл жер мысалы керамиктің күйдіру температурасы біздің жасалған технологиядан жоғары, керамикалық отырғыштың технологиясынан жоғары. 120-200 градус қалынады. Орташа тығыздығы төмен болғанымен бұл жерде сығысқа беріктігі төмендеу және жылу аязға төмен екені байқалады. Жалпы алғанда керамикалық отырғыштар айтылған мемлекеттік стандартқа сәйкес келеді. Беріктер бойынша 35 маркасына сәйкес келеді. Маркалы керамикалық отырғыштар жеңіл және конструкциялық бетон өндіріске толығымен сәйкес келеді қолданысқа. Салыстырмалы айтатын болсақ, орташа тығыздығы бойынша күйдіру температурасы төмендеген варианты зор төмендігі керамикке қарағанда беріктігінің жоғары ерекшелігі аталған зерттеулердің келесі кезеңінде керамик қосылыстардың өндірістік жүйесі беріледі. Екі технология жүйе. Зерттеулердің келесі кезеңінде толтырғыш бетон пайдалану және бетонның физикалық қасиеттері зерттеуге бағытталған, скраб-тайп анықталды. Бетон құрамын жобалау толтырғыштарды пайдалану. Толтырғыштарды бетон жүйесін пайдалану және олардың жобаланған физикалық бетондардың физика-механикалық қасиеттері көрсеткіштері. Сіздердің назарларыңызға негізгі диссертация жұмысының негізгі техникалық экономикалық көрсеткіштері ұсынылады. Жұмыс қорытындысын орында келген екі басты техникалық қосылар түрінде және қармен пайдалану 9 толтырғыштың негізделген қағидаттары жасалынды және 950-1100 градус келу кезінде 10-20 градус миллимитациялық толтырғышалық технология жүзеге асырылды. Математикалық модельдерді пайдалану жоспарлы керамикалық толтырғыштар құрамдары оңтайландырылды. Физика-механикалық және жоспарлы қасиеттері маңызды құрам. Талдаушылар 80-90, 10-20 жүйе жасап, онда қорытынды 70-80-20 теңгеге қабылданды. Керамикалық толтырғыштар бетон құрамында пайдалану скраб-тайп әдістемесімен қолданылды және алынған бетон орташа тығыздығы және ауыр бетон қарағанда 30-40% жеңіл, жылытқыш жағынан керамик материалдар жылытқышымен үйлеседі. Диссертациялық зерттеулердің экономикалық көрсеткіштерін есептеу мақсатында жылына өнімдегі 200 мың шаршы метр керамикалық толтырғышты шығаратын цехтың негізгі база сын ретінде қабылданды. Керамикалық толтырғыштың 1 метр текше бағасы 10-104 теңгеге анықталды. Яғни өтеулі мерзімі 4 теңгеге жылдық болатын анықталды. Толтырғыштар кеткен бетон құрылысшыға малтартасымен салыстырғанда 4078 теңгеге өнімділігін анықталды. Сіздердің назарларыңызға жұмыс қорытындыларын ұсынамын. Назарларыңызға рахмет, сұрақтарыңызға жауап беруге. Жақсы, рахмет. Құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, диссертантқа қандай сұрақтар қойылды? Сұрақтар жолдауын сұраймын. Коллеги, которые подключились онлайн, у вас есть вопросы к диссертанту, соискателю? Нет, у меня нет вопросов. Сұрақтар бар? Ұшырақ қолданыстағы керамикалық толтырғыштарды өндіру технологиямен салыстырғанда сіздің жұмысыңыз негізгі ғылыми жаңалық неде? Екінші сұрақ, неліктен шикізат ретінде дәл Батыс Қазақстан Қазақстан таңдалды және көлік қоспаны енгізу мөлшері неге 10-30% аралығымен шектелді? Үшінші сұрақ, шыны-кристалды құрылымның қалыптасуы қандай эксперимент әдістермен дәлелденді және оның гранулаланған керамикалық толтырғышының беріктігі мен жылу физикалық қасиеттеріне әсері қандай? Осы үш сұраққа жауап беруді сұраймын. Сіз есіңізге сақтауыңыз бар. Бірінші сұрақты қайталай бересіз? Қолданыстағы керамикалық толтырғыштар өндіру технологиясы салыстырғанда сіздің жұмысыңыз негізгі ғылыми жаңалығы неде?
научным знаком. Рахмет сұрағыңызға. Біздің диссертациялық жұмыстың негізгі ғылыми жаңалық болып есептеледі. Батыс Қазақстан сазды жыныстар майданының алғашқы тербеуіндегі зерттеуден өтуі. Оның тербеуіндегі өтіп, керамикалық толтырғыш жүйесінде қолданылды. Және де бұл ғылыми зерттеудің жаңалығы Батыс Қазақстан облыс аймағындағы шикізаттардың саз жыныстарының жеткіліктілігі. Оған құрамына техногендік қалдықтардың ұшпату және оның қоржыны осы аз мөлшердегі 10-30% қолданылғаны анықталады. Басқа керамикалық толтырғыштар жүйесінен айырмашылығы біздің жүйеде жұмысымызда технология керамикалық толтырғышымыз алынған ерекшелігі сазды жыныстардың жеткіліктілігі бөлек. Батыс Қазақстан майданында. Екінші сұрақ қойдық. Неліктен шикізат ретінде дәл Батыс Қазақстан таңдалды және көлік ұшпаны енгізу мөлшері неге 10-30% аралығымен шектелді? Батыс Қазақстан сазды аймақтардың саздарын таңдалу себебі біріншіден олардың технологиялық химиялық құрамының керамикалық толтырғыштар жүйесіндегі қалыптылығы. Және де екіншіден құрамды 10-30% мөлшерде қолданылуы екі жүйенің керамикалық жүйенің қалыпты, мысалы керамикалық массасының қалыпты түрде алынуы. Егер мөлшер 70-90% алынатын себебі техногендік қалдықтармен араласпа жасалған кезде бір-бірінің жүйесінде сақталуы. Яғни құрылымдық структуралық түзілім қалыпты жағдайда болып есептеледі. Үшінші сұрағымыз. Сұраққа жауап беріңіз бе? Үшінші сұрақ? Үшінші сұрақты айтып беріңіз бе? Шинокристаллы құрылымының қалыптасуы қандай эксперименттік әдістермен дәлелденді және оның гранулаған керамикалық толтырғыштың беріктігі мен жылу физикалық қасиеттеріне әсері қандай? Шыны кристалдық құрамының шыны фазының пайда болуы электронды микроскопиялық зерттеумен анықталды және жылу өткізгіштікке және физика-механикалық қасиеттерінің әсері бізде көрсеткіште. Сұрақ бір қайда жүрсе шарт. Физикалық қасиеттер қандай? Шыны кристалды құрамы қалай? Шыны кристалды құрамы қалыптасуы бізде саздақ жүйесіне волосогин және анархид түзетін минералды қосымша техногендік қалдықтар нормалық қосыммен және ұшпатудың қосу арқылы қалыптасты. Зерттеу Сіз сол құрамдарды шикізаттарды неге именно соларды таңдадыңыз? Таңдаған себебіміз екеуі де екі техногендік қоспа керамикалық жүйеде күрестіруші және структуралық кеуектік жүзуге құрам жүзуге өте қалыпты жағдай әсер етеді. Жақсы, рахмет. Тағы сұрақтарыңыз болса, құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері. Вопрос. Бuyurunuz.
Да, позвольте мне задать вопрос. Ну, первый, у вас технология своя есть. Чем она отличается от технологии производства керамзита? рахмет сұрағыңызға. Сізді айтып, Я айтып өтемін. біріншіден, бұл айырмашылық керамзит технологиясын біздің кешіктіру керамзит айырмашылығы сазды жыныстар айырмашылығы. Мысалы, керамзит технологиясында көбінесе сазды жыныстар случайный келгенде және жоғары температура қажет етеді. Ал ондай бөлінетін случайный әсер ететін сазды жыныстардың орнын жеткіліксіздігі басқасына айналғанда қатты сезіледі. Біздің қолданылған саусақтан есігінің суықтар температурасын қасиетін қосымша бақылау реттеу арқылы қасиеттерін келтіре аламыз. Рахмет, тағы сұрақтарыңыз. Ну, наверное, особенность еще в том, что вы можете использовать свои сундуки, да? То, что Вес. да, имеется то, что для керамзита это, допустим, ну, как бы ограничено, правильно, да? Вот и второй вопрос. Вот хорошо, актуальность, новизна, значимость, не вызывает вопросов. Шикарно представлена технология, полна исследований. Вот, именно наполнителя, да? Да. Вот. А вот самой работа наполнителя в составе изделия или конструкции вами исследовалась, ну, в зависимости от там, среда, может быть, другая, температура, скажем, агрессия, там, да, вот эта среда, да, динамика и так далее. И вот в этом случае сам наполнитель как себя ведет в составе конструкции. Этот вопрос вы рассматривали? Или он выходит за пределы вашей диссертации? Сұрағыңызға рахмет. Алған керамикалық толтырғыштар біздің зерттеу жұмысымызда бетон құрамында жобаланған, бетонда ірі толтырғыш. Наполнитель. Просто наполнитель. Крупный наполнитель ретінде қолданылды. Бұда физико-механикалық свойства бетона повысились. И теплопроводность, особенно первый, и жобаланған бетонның физико-механикалық қасиеттері на основе керамических заполнителей, которые саз шпакль сублим и зала у нас 70-90%, когда средний плотность понижается от 750 до 800. Здесь самый хороший свойство тепла, то есть средний плотность, потом повысился, например, где длинно гранильный шлак повысился повышение, то свойство на прочность, на сжатие повышается. И повышение на морозостойкость чуть показывает. Теплопроводность, коэффициент теплопроводности понижается. Вот влияние самой среды. Вот среда агрессии есть определенная, да? Вот в этом случае вы в составе бетона, этого легкого бетона, как себя поведет ваш наполнитель? Агрессивный следер. Да, заполнитель. Заполнитель идет, например, он у них водопоглощение, в первую очередь, понижается и повышает морозостойкость и влияет на долговечность. Хорошо. Но это все у вас в лабораторных условиях было исследовано, правильно? Да? А вот теперь в натурных условиях вы это делали, да? Если вы работаете представили? Представим, да, на натурном производстве. Производственных условиях. Среда где поменялась, там, весе, там, динамика, скажем, да? А перепады температур вы уже сам материал легкий бетон исследовали, да, с этим заполнителем? Да, исследовано. Следующее.
этой таблице показано, который используем. Это уже бетон. Да, бетон. Именно не в лабораторных, на трудных условиях, да? Ну, то, что касается количества цикла, все это выдерживает, как бы, да? Вот, теперь следующий вопрос. Касается модели. Модели, да? Можно увидеть? Ну, у вас там графики показаны, просто графики показаны, и просто на графиках изменения какие-то, либо структуры, либо чего, от одного параметра. А вместе всех параметров, этот график у вас есть, изменение даже свойств этого заполнителя при одновременном воздействии всех факторов. То есть у вас однофакторный анализ от одного чего-то, от комплекса всего, от всех вместе изменений, вот этих свойств даже вот этого заполнителя есть у вас? На плане будут есть. На плане. Да. Там все факторы. Ясно. Планирование. График. Да, вот какие вы учитывали параметры? Какие параметры? Учитывали, например, где выдал суммарин и заломонос, вообще состав показателей, потом прочность, на прочность и Ну, это все теперь вот в самом уравнении можете показать? Математическое само уравнение. различия. То есть само регрессионное зависимость от вас. Сейчас Есть, да? Диссертация надо. Диссертация. просто табличными, диссертационный вопрос. Да, вот я вот просто, ну, в принципе, вы это Просто они изучили его, вот такой проверились. Просто жақсы рахмет Да, спасибо. тағы сұрақтарыңыз болса енді рұқсат болса онда мен бір екі сұрақ қоя кетейін. Мына жерде сіз жаңа температураны таңдағанда неліктен дәл 950-1100 температураларын таңдадыңыз? Сол таңдау себебіңіз неде? Рахмет сұрағыңызға. Бұл керамикалық жүйе болғандықтан гидропроцесс негізгі процесс болса керек. Температурасын жетектеу процесіне әсер етеді. Яғни, чем жоғары температура болған сайын біздің қалыптағы өзгеретін сол туралы қалыптасу. Яғни 950 және 1100 градус температурада біздерге фазалық құрам сұрыптық түзілуі, ішкі фазалар пайда болуы арқылы әңгіме құрамды анықтап отырмыз. Балыстардың анықтайды. И теперь фазалар пайда болуы, ішкі фазаның құрамды түзілуіне әсер етеді. Рахмет. Екінші сұрақ, енді әртүрлі бір тиімділіктері болады ғой. Мысалы, технологиялық қалдықтарды сіз қолданғанда соның экологиялық тиімділігі неде? Сұрағыңызға рахмет. Бұл біздің технология жүйесінің негізгі экономикалық тиімділігі сұрақтар. Және бұл сары саздақтı жүйесінде көлемде жаңағы 10-30% мөлшерде экономикалық қалдықтарды сақтау қолдану біздің экономикалық жүйенің сұрыптау жөнінің құрамын арттырады және экологиялық тиімділікті көлемде сақталатын қалдықтардың кәдеге жарауын утилизация жасауға жасайды. жақсы, тағы сұрақтарыңыз, вопросы? Можно задать вопрос? Какова роль зоолоноса
вот, ироническом отдельно, вот, вашим исследованиям? Рахмет, спасибо за вопрос. Так, у нас технологии наши пирамидные дополнительные. Залог так пользуется как технология, то есть дополнительный модифицирующий компонент, а она повышает структуру образования, парообразования и повышает эксплуатационные свойства и газообразование. Остатки углерода, например, автоны, сгорание образуют хлор и повышает эксплуатационные свойства. Основное. Спасибо. Сұрақтар жеткілікті сияқты, бірнеше сұраққа жауап берді. Енді ағадай, құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, егер ешқандай сұрақтарыңыз болмаса, ғылыми кеңесшілер мен ресми рецензенттердің пікірлерін тыңдауды ұсынамын. Шетелдік ғылыми кеңесші, техника ғылымдарының кандидаты, Самара мемлекеттік техникалық университеті тұрғын және қоғамдық ғимараттар архитектурасы кафедрасының доценті Жгулина Анна Юрьевнаға оң пікірлеме жіберген. Ғылыми хатшыға пікірді оқып беруді сұраймыз. Барлығын оқымай қойын, цифрдың бәрі сайтта тұр. Он берген ғана оқып шығайын. Научный результат, актуальность темы обозначена, научные результаты как обоснованность, новизна работы, практическая значимость, основные аспекты практической реализации и полнота опубликования материалов, мы тоже слушали. Зачитаю рекомендацию диссертационной работы. Диссертационная работа ДОСова на тему технологий гранулированных керамических заполнителей на основе глинистых пород Западного Казахстана по уровню научной новизны, теоретической и практической значимости полностью соответствует требованиям, предъявляемым Комитетом по обеспечению качества в сфере науки и высшего образования, Министерства науки и высшего образования Казахстан. Работа на соискание степени доктора философии. Автор диссертации ДОСов заслуживает присуждения степени по образовательной программе 6D07-3000 производства материалов, изделий и конструкций. Зарубежный научный консультант Самарского государственного технического университета, кафедры архитектуры жилых и общественных зданий, строительной механики, фундаментов металлических конструкций, кандидат технических наук, доцент Жигулина. Подпись вся заверена. Вот она. Спасибо. Рахмет. Енді мемлекетті отан ғылыми кеңесшісі, техника ғылымдарының докторы, профессор, Жамиғ хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті құрылыс материалдары және технологиясы ғылыми зерттеу зертханасының жетекшісі Монтаев Сәрсенбек Алекбарұлына береміз. Жоба Касканова. Құрметті диссертациялық кеңестің төрағасы, құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, ресми рецензенттер, құрметті әріптестер, бүгін енді дос Қаржыбай Жанағаевтың диссертациясын сіздер тыңдадыңыздар. Енді мен сіздерге өзімнің пікірімді толық оқымай-ақ қояйын, бірақ азын-аулақ өзімнің жаңағы осы дос Қаржыбайдың жалпы ғылыми жұмыстары туралы, оның осы диссертацияға қосқан үлесі, оның осындай осы дәрежені алған көптеген өзінің ғылыми зерттеу жұмыстарын қалай жүргізгені туралы айтып берейін. Енді өзектілігі практикалық маңызды ғылыми жаңалықтың жағынан енді оған ешқандай күмән жоқ. Бұл енді жаңағы зерттеу жұмыста айтуға кеткен болады. Бұл негізгі жұмыс осы біздің ғылым және білім министрлігінің ғылым комитетінің жаңағы мемлекеттік қазынаның жобасы бойынша жасалды 3 жылда. 18-20-22 жылдарда жасалған осындай гранттық жобаларда жүзеге асыру мақсатында бұл диссертациялық жұмыс жасалды. Енді сіздерге мағлұмат ретінде айтып өтейін деп отырмын. Әріптестер ретінде
мына Батыс Қазақстанда жалпы мынау тесік тас деген балта тас деген шерін шығаратын тауарлықтары өте жоқ. Сондықтан осы балта тастардың тесік тастар жаңа Ақтөбе облысынан Мұғалжар деген жерден 600-700 километр жерден тартылады. Сондықтан жылына әлі өзі айтып кетті, 1 миллион 200 мың тоннаға шейін біздің Батыс Қазақстанға тасымалданады. Сондықтан біздер осы үлкен өзекті мәселені осы ғылыми ғылым комитетінде болсын, қазір мынау облыста акиматтарда болсын, барлық жерлерде мәселені көтеріп отырып, осының жалпы қазір біз өндіріске енгізу мақсатында көптеген жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Бұл жұмыстың негізгі коммерциялық потенциалы өте жоғары. Жалпы өзінің зерттеуші ретінде осы тәжірибе өзінің енді көптеген осы ғылыми зерттеулер тәжірибелерді өзі жасады. Аналитикалық талдауларды өзі жасалды, диссертацияда. Осындай ғылыми жаңашылдығында, практикалық маңыздылығында қазіргі мынау біздің қазіргі Қазақстанның экономикасына қажетті материалдарды жасау үрдісінде жақсы осы жұмысты сенімді орындады деп айта аламыз. Сондықтан енді осы қорытынды ретінде Дос Қаржыбаев Жаңабаевич ұсынған Батыс Қазақстан сазды жастар негізінде түйіштік керамикалық толтырғыштар технологиясы тақырыбындағы диссертация жұмысы өзекті тақырыпта орындалып аяқталған ғылыми біліктілік жұмысы болып табылады. Оның авторы Айдарбай Жаңабаев Досов 6-07-3000 курс материалдарын бұйымдарын және конструкцияларын өндіру мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алуға лайық деп есептейміз. Ғылыми кеңесші профессор Нұртай Кәсімбек. Рахмет. Рахмет, Сәрсенбек Алпа. Енді ары қарай ережеге сәйкес біз ресми рецензенттердің пікірін тыңдауымыз керек. Барлық ресми рецензенттердің 13 критерийге негізделген пікірлері бұрынғыдан 5 күн бұрын университет веб-сайтына жарияланды. Оларды кез келген адам өздігінен қарай алады. Сондықтан рецензенттердің өз қорытындыларын қысқаша мазмұнын беруді сұрауымызға ешкім қарсы болмайды деп ойлайды. Сөз ресми рецензент, техника ғылымдарының кандидаты, профессор, халықаралық білім беру корпорациясы инженерия кафедрасының меңгерушісі Ибраимбаева Гүлназ Баққыдыровнаға беріледі. Вам надо у себя включить одну, тогда там включится. Да нет, вас хорошо слышно. Так, құрметті комиссия мүшелері, мен ресми рецензент ретінде пікірімді оқысақ, құрылыс материалдары бұйымдары және құрылыс құрастырылымдарын өндіру мамандығы бойынша философия докторы дәрежесін алу үшін ұсынылған Батыс Қазақстан сазды жұмыстары негізіндегі түйіршікті керамикалық толтырғыштар технологиясы тақырыбындағы Қаржыбай Жаңабаевич Досовтың диссертациялық жұмысына келесідей пікірімді білдіремін. Диссертация тақырыбының ғылымның даму бағыттарына және мемлекеттік бағдарламаларға сәйкес болуы. Бұл жұмыстың тақырыбы және зерттеу нәтижелері ғылымды дамытудың басым бағыттарына және мемлекеттік бағдарламаларға сәйкес келеді. Қазақстан Республикасының 2023-2029 жылдарға арналған тұрғын үй коммуналдық инфрақұрылымды дамыту, табиғи ресурстарды тиімді пайдалану және техногендік қалдықтарды шаруашылық кәдеге жаратуға бағытталған жасыл экономика қағидаттарына, табиғи ресурстарды ұтымды пайдалану, техногендік қалдықтарды қайта өңдеу және энергия тиімді материалдар мен технологияларды жасау сияқты ғылымды дамытудың басым бағыттарына сәйкес келеді. Диссертациялық зерттеулер
жылу оқшаулағыш және конструкциялық бетон және жол құрылысына арналған сазды жыныстарды өңдеу негізінде керамтордың ұтымды технологиясы тақырыбындағы Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігінің ғылым комитетінің гранттық қаржыландыру жобасы аясында орындалған. Ғылым үшін маңыздылығы. Автор Батыс Қазақстан саздары негізінде түйіршікті керамикалық отырғыштар алу технологиясының ғылыми негізделген қорытындыларын алып, құрылыс материалдар технологиясының дамуына үлкен үлес қосады. Диссертациялық жұмыста техногендік минералды компоненттерді пайдалану арқылы Батыс Қазақстанның сазды шикізаты негізіндегі физикалық, механикалық және пайдалану қасиеттері жақсартылған жасанды кеуекті толтырғыш алу технологиясы ұсынылған. Энергия және ресурстарды үнемдеу қағидаттарына негізделген бұл бағыттың өзектілігі жан-жақты. Жылу электр станциялардың ұшпа көлі мен түйіршіктелген тонна қожым қолдану өңірлік шикізат қорын кеңейтіп, энергия сиымдылығын төмендетуге және экологиялық тиімділікті арттыруға мүмкіндік береді. Бұл зерттеудің ғылыми және практикалық маңызын айқындайды. Түйіршікті керамикалық толтырғыш құрамдарын әзірлеу және оның құралым түзілу заңдылықтарын анықтау, керамикалық толтырғыштың қажетті физика-механикалық және жылу физикалық сипаттамаларын қамтамасыз ететін берік әрі тұрақты керамика матрицаны қалыптастыруға мүмкіндік береді. Ұсынылған технологияның техник-экономикалық негіздемесі оның тиімділігі мен өнеркәсіптік қолдану мүмкіндігін дәлелдейді. Өз жазу принципі жоғары деңгейде деймін. Жұмыстың құрылымы, ғылыми нәтижелері, жарияланымдары мен қорытындылары автор тарапынан дербес орындалғанын дәлелдейді. Ізденуші зертханалық тәжірибелерді жоспарлау мен жүргізуді, эксперименттік деректерді өңдеу мен талдауды, алынған нәтижелерді түсіндіру жұмыстарын өз бетінше орындаған. Автордың дербестігі теориялық талдау және эксперименттік зерттеулерді жүргізіп, түйіршікті керамикалық толтырғыш құрамын ғылыми негіздеу мен технологиясын әзірлеуінен көрінеді. Ізденуші технологияны тәжірибелік өнеркәсіптік апробациялауға жұмыстарында да тікелей қатысып, алынған нәтижелердің сенімділігі мен практикалық маңызын арастаған және зерттеу нәтижелері лицензияланған ғылыми басылымдарда жарияланған, ғылыми-практикалық конференцияларда баяндалған және Жаңғархан атындағы аграрлық-техникалық университетінде оқу процесінде, яғни бетон толтырғыштары пәнінің мазмұнында енгізіліп, тіпті тиісті актімен бекітілген. Ішкі бірлік принципі, яғни диссертацияның өзектілігін негіздемесіне келетін болса, бұл жерде диссертацияның жұмыстық өзектілігі, яғни табиғи толтырғыштар тапшылығы мен тасымалдау шығындарының жоғары болуы, сондай-ақ техногендік қалдықтарды пайдалану қажеттілігі нақты дәлелдермен негізделген. Бұл Қазақстан Республикасының құрылыс саласын дамытудың заманауи міндеттеріне сәйкес келеді. Автор сазды жыныстар негізінде жылу электр орталықтарын ұшпа күлмен домналық қожды кәдеге жаратып, түйіршікті керамикалық толтырғышты өңірлердегі дәстүрлі табиғи тапшты малта тастарға балама ретінде әзірлеудің энергия сиымды технологиясының тиімділігін көрсеткен. Ұсынылған шешімдер экономикалық және экологиялық мәселелерді шешуге негізделген, яғни табиғи ресурстарды ұтымды пайдалану, құрылыс индустриясында энергия тиімділігін арттыру сияқты мемлекеттік басымдылыққа толық сәйкес келеді. Диссертация мазмұны диссертация тақырыбын айқындайды. Диссертацияның барлық бөлімдері зерттеу тақырыбын толық ашуға бағытталған. Бұл жерде мен әр тарауда айтып кете бермеймін, 5 тараудан тұрады. Әр тарау өзара тікелей байланысқан. Жалпы диссертация жұмысының мазмұны зерттеу тақырыбын жүйелі және әрі толық көлемде ашады. Мақсаты мен міндеттері диссертация тақырыбына сәйкес келеді.
яғни зерттеу тақырыбымен толық үйлеседі, нақты тұжырымдалып, жұмыстың мазмұнымен логикалық байланыста қойылған диссертациялық жұмыстың жарияланған тақырыбына толық сәйкес келеді. Алынған нәтижелер жұмыс мәтінінде, қосымшаларда және жарияланған ғылыми мақалаларда жан-жақты көрсетілген, бұл жүргізілген зерттеудің толықтығымен аяқталғанын растайды. Диссертацияның барлық бөлімдері мен ережелері логикалық байланысқан, кіріспе әдеби шолу, зерттеу әдістері және пайдаланған әдебиеттер тізімі мен қосымшалар жұмыстың мазмұнын ашады. Тараулар әдістемелік тұрғыдан да, ғылыми тұрғыдан да негізделген және алдыңғы бөлімдермен нақтылы түрде қатысты болуымен зерттеу тақырыбының тұтастай ашылуын қамтамасыз етеді. Автор ұсынған жаңа шешімдер, қағидаттар, әдістер дәлелденген, бұрыннан белгілі шешімдермен салыстырмалы бағаланған, яғни сыни талдау бар. Ізденуші отандық және шетелдік ғылыми әдебиеттерге шолу жасау барысында пеушілікті керамикалық отырғыш және оның құрамында техногендік қалдықтарды пайдаланудың заманауи технологиясын ұсына отырып, жаңа технологияны бұрыннан белгілі шешімдерге аргументті сыни талдау жүргізіп, зерттеулермен салыстырған. Зерттеу нәтижелері бойынша әзірленген құрамдардың ұтымды құрылымы және жеткілікті механикалық көрсеткіштері жылу өткізгіштіктің тиімділігін заңдылықтары анықталған. Ғылыми нәтижелер мен ережелер жаңа ма? Толығымен жаңа дейміз, яғни түйіршікті керамикалық толтырғыш өндірудің жаңа технология шешімдері ұсынылған. Бұл жерде автор сазды, жыныстарды, технологиялық қалдықтарды кәдеге жаратумен керамикалық масса алу жөніндегі ғылыми гипотезаны дәлелдеген. Ұсынылған тәсіл күйдіру процесі арқылы кеуекті беріп, құрылымды әртүрлі фракцияда жеңіл толтырғыштар алуға мүмкіндік береді. Толтырғыш құрылымның қалыптасу заңдылықтары анықталған. Керамикалық толтырғыштардың жылу физикалық қасиеттерін құрамы мен күйдіру температурасына тәуелді өзгеру заңдылықтары анықталған. Орташа тығыздықтың төмендеуі және жабық кеуектер үлесінің артуы жылу өткізгіштіктің төмендеп, материалдың энергия тиімділігін арттыруына мүмкіндік береді. Диссертациялық қорытынды жаңа ма? Жаңа болып табылады және автордың өз бетінше жүргізілген нәтижелері зерттеу нәтижесінде алынған. Құрылым түзу заңдылықтар мен оңтайлы құрамдар алғашқы рет негізделген. Ғылыми нәтижелер қазіргі заманғы зерттеу әдістері мен микроқұрылымдық талдау қолдану арқылы алынған эксперименттік деректерді сараптаумен негізделген. Алынған нәтижелер диссертациялық зерттеудің ғылыми жаңалығын, нәтижелерінің сенімділігін және практикалық маңыздылығын растайды. Техникалық, технологиялық, экономикалық немесе басқару шешімдері жаңа және негізделген. Бұл жерде тағы да сізіп айтамыз, ұшпа гүл мен домна қожын пайдалану арқылы қасиеттері жақсартылған толтырғыш алу технологиясы әзірленген. Бұл шешімдер жаңашылдығымен ерекшеленеді және ғылыми негіздемеге де отандық және шетелдік басылымдардағы жарияланымдармен, халықаралық конференциялардағы баяндамалармен, технологиялық регламентпен әзірленген сынақ нәтижелерімен және пайдалы модельге алынған патентпен расталады. Зерттеудің негізгі қағидаттары конференцияларға ұсынылып және баспалық жұмыстарында, соның ішінде Scopus дерекқордарында, индекстелген журналдарда, жарияланған материалдарда, мақалаларда көрсетілген. Негізгі қорытындылары негізделген, диссертацияның негізгі қорытындылары ғылыми тұрғыдан негізделген және эксперименттік түрде дәлелденген нәтижелерге сүйенеді. Заманауи сынақ жабдықтармен, комплекс зертханалар мен тәжірибелік өндірістік сипаттамалардан өткізіліп алынған деректердің сенімділігі мен практикалық маңыздылығын қамтамасыз етеді. Қорытындылар эксперименттік зерттеулер, рентген-фазалық талдау және электрондық микроскопиялық зерттеу нәтижелерімен дәлелденген. Қорғауға шығарылған негізгі ережелер дәлелденген және түйіршіктелген керамикалық толтырғыштар құрамы, құрылымы және қасиеттері бойынша жүргізілген теориялық негіздемелер мен эксперименттік зерттеу нәтижесінде толық расталған.
зерттеу нәтижелері тривиалды ма, тривиалды емес. Ұсынылған барлық ережелер өзіндік шынайылығымен және ғылыми жаңашылдық белгісімен ерекшеленеді. Жаңама диссертацияны қорғауға ұсынылған барлық қағидаттар жаңа болып есептеледі. Нәтижелер жоғары рейтингті Scopus деректер базасында индекстелген журналдарда, Қазақстан Республикасы ұсынған баспаларда апробациялануымен, сонымен қатар халықаралық ғылыми практикалық конференциялық материалдарда баяндамамен расталған. Қолдану деңгейі бұл жұмыстың ғылыми қағидалар тәжірибелік нәтижелермен дәлелденген, жаңашылдығы жоғары және қолдану аясы кең. Яғни диссертация жұмыста ұсынылған ғылыми қағидалар құрылыс бұйымдарын өндіру саласында елеулі қолданбалы әлеуетке ие болады. Әзірленген керамикалық толтырғыштарда алу технологиясы азаматтық құрылысқа арналған конструкциялық жылу оқшаулағыш қабырға бұйымдарын өндіруге және жол құрылысы саласында тиімді қолданылуы мүмкін. Бұл технологияны жаппай енгізу мүмкіндіктерін кеңейтіп, техногендік қалдықтарды ұтымды пайдалануға жол ашады. Мақалада дәлелденгенде, диссертацияда ұсынылған ғылыми нәтижелер жеткілікті деңгейде апробациядан өткен, зерттеу материалдары халықаралық ғылыми-практикалық конференциялармен қосымша Scopus деректер базасында индекстелген журналдарда және КФУ журналдарында жарияланған. Яғни мақалалар көзістау бұл зерттеу нәтижелерінің ғылыми жаңалығы мен практикалық маңыздылығын дәлелдейді. Дәйектілік қағидаты әдіснаманы таңдау негізделген немесе негізделген зерттеу әдістемесі диссертацияда нақты сипатталып, ғылыми тұрғыдан негізделген, жұмыста әзірленген түйіршікті керамикалық толтырғыштың қасиеттері мен тиімділігін кешенді бағалауға мүмкіндік беретін заманауи әдістемелік тәсілдер қолданылған. Зерттеу барысында керамикалық толтырғышты өндірістің аналитикалық теориялық негіздер қарастырылып, материалдың физикалық, механикалық және микроқұрылымдық сипаттамаларын анықтаудың стандартталған әдістері пайдаланылған. Сонымен қатар алынған нәтижелердің практикалық маңыздылығын айқындау мақсатында техник-экономикалық тиімділікке бағалау жүргізілген. Осылайша зерттеу әдіснамасы қойылған мақсаттар мен міндеттерге толық сәйкес келеді және алынған нәтижелердің сенімділігін қамтамасыз етеді. Диссертациялық жұмыстың нәтижелерінде шығаруда компьютерлік технологиялар кеңінен қолданылған. Жұмыста бастапқы шикізаттардың химиялық және минералогиялық құрамын анықтау, түйіршікті керамика толтырғыштардың физикалық, механикалық қасиеттерін бағалау, сондай-ақ олардың негізінде алынған бетон материалдардың жылу физикалық және гидрофизикалық сипаттамаларын зерттеудің апробациясын өткен әдістері пайдаланылған. Нәтижелерді өңдеу және интерпретациялау үшін әртүрлі математикалық модельдеу тәсілдері, бағдарламалық кешендер, заманауи аналитикалық жабдықтар, сканерлеуші электрондық микроскоп, масс спектрометр пайдалану арқылы жүргізілген. Бұл диссертациялық жұмыстың нәтижелері ғылыми зерттеулердің қазіргі заманғы әдістері мен компьютерлік технологияларды қолдану негізінде алынғанын растайды. Зерттеу барысында математикалық эксперименттерді жоспарлау әдісі қолданылған, нәтижесінде шикізат құрамы, компоненттердің меншікті беті және дайын өнімнің физикалық, механикалық қасиеттері арасындағы тәуелділіктер белгіленген. Теориялық қорытындылар, модельдер, анықтамалар анықталған және өзара байланысқан. Барлық нәтижелер, қорытындылар эксперименттік зерттеулермен расталған, айқындалған, өзара байланыстар толық көлемде дәлелденген. Зерттеу нәтижелері Нұрғасы ЖШС кәсіп орында жүргізілген тәжірибелік өндірістік сынақтармен, сондай-ақ аккредиттелген зертханаларда алынған деректермен расталған. Зерттеулер Жәңгір-хан атындағы аграрлық техникалық университетінің зертханасында және Батыс Қазақстан құрылыс материалдары корпорациясы акционерлік қоғамда аккредиттелген зертханасында жүргізілген. Орал қаласы, Қазақстан.
Маңызды мәлімдемелер нақты және сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтемелер расталған, яғни диссертациялық жұмыстың барлық негізгі қағидалары сенімді ғылыми дереккөздерде жасалған сілтемелермен расталған, жүргізілген әдебиеттерге шолу және патенттік талдау соңғы жылдардағы заманауи зерттеулер мен жарияланымдарды қамтиды. Пайдаланған әдебиеттер тізімі әдеби шолуға жеткілікті. Пайдаланған әдебиеттер тізімі 124 атаудан тұрады. Бұл диссертациялық зерттеу шеңберінде әдеби шолу жүргізу үшін жеткілікті болып табылады. Дереккөздер негізінен шетелдік ғалымдардың халықаралық рейтингтік журналдарында жарияланған еңбектерін зерттеу мәселесінде қатысты зерттеулерді қамтиды. Әдебиеттер тізімі мен шолу көлемі зерттеу тақырыбын толық қамтиды. Практикалық құндылығы диссертацияның теориялық маңызды себебі жергілікті минералдық ресурстардың түйіршікті керамикалық толтырғыштар және олардың негізіндегі жылу оқшаулағыш ролдық бетондар алу үшін тиімді пайдалану мүмкіндігін ғылыми тұрғыдан негіздейді. Алынған нәтижелер керамикалық жүйелердің құрылым түзу процестері туралы ғылыми түсініктерді кеңейтеді. Түйіршікті керамикалық толтырғыш алудың технологиялық параметрлерін ғылыми тұрғыдан негіздейді және энергия мен ресурстарды үнемдейтін технологиялар аясында құрылыс материалдарының ұлттық шикізат базасын дамытуға ықпал етеді. Зерттеу нәтижелері құрылыс материалдарын өндіру білім беру бағдарламасы бойынша бетон толтырғыштары пәні аясында оқу үдерісіне енгізілген. Бұл тиісті енгізу актісімен расталған және ғылыми практикалық маңыздылығы және құрылыстық материалдану саласын мамандар даярлауға қосқан үлесі ретінде қабылданады. Диссертациялық жұмыстың практикалық маңыздылығына келетін болсақ, өте жоғары құрылыс индустриясы үшін практикалық құндылыққа ие. Негізгі шикізат сары саздақ пен қоспалық компоненттер осы ұшпа күл мен домналық қош құрамында алынған толтырғыштар және олардың негізіндегі дайындалған жылу оқшаулағыш бетон материалдар алу бойынша әзірленген технология болжамдалған физика-механикалық, жылу физикалық сипаттамалары бар материалдар мен бұйымдар алуға береді. Бұл ғимараттардың энергия тиімділігін арттыруды, материал сыйымдылығын төмендетуді және құрылыста техногендік қалдықтарды пайдалану мүмкіндігін кеңейтуді қамтамасыз етеді. Жұмыстың практикалық құндылығы Нұрғасы ЖШС кәсіпорнында жүргізілген тәжірибелік өндірістік сынақтармен расталған және қолдану мүмкіндігі дәлелденген және енгізу актісі ұсынылған. Практикалық ұсыныстар жаңа ма, толық жаңа дейміз. Ұсынылған түйіршікті керамикалық толтырғыштарды қолдану технологиясы құрылыс тәжірибесі үшін жаңа болып табылады. Себебі дәстүрлі технологиялардан айырмашылығы әзірленген бұл толтырғыштардың біртекті құрылымының қалыптасуымен және де жобаланған жылу оқшаулағыш беттік беріктігімен эксплуатациялық сипаттамаларын арттыратындығымен дәлелденеді. Жүргізілген зерттеулер нәтижесінде әзірлемелердің жаңалығы мен практикалық маңыздылығын растайтын керамикалық толтырғыш алудың технологиясын әзірлеуге байланысты керамикалық толтырғышты дайындау тәсілі пайдалы, патентке патенті алынған, өндіріске енгізуге жарамды және технологиялық ұсыныстар берілген. Жазу және рәсімдеу сапасы, академик жазу сапасы жоғары, талаптарға сәйкес рәсімделген, материал жүйелі баяндалған, мемлекеттік тілде жазылған бұл жұмыста технология дұрыс қолданылған, терминология дұрыс қолданылған, бұл жұмыста ғылыми тілдік талаптарға сай құрылымы мен мазмұны жағынан логикалық бірізділікке ие деп айтуға болады. Ғылыми нәтижелерді мазмұндау тілінің тазалығы, зерттеудің әдістемелік негіздерімен алынған нәтижелердің жүйелілігі диссертациялық жұмысқа қойылатын барлық талаптарға сәйкес келмейді. Зерттеу барысында қолданылған әдістер мен ғылыми тәсілдер
өте нақты әрі дәлелді түрде сипатталған барлық сипат сілтемелер мен пайдаланған әдебиеттер тізімі тиісті рәсімдеуге келтірілген. Жалпы шешім Қаржаубай Жаңабаевич Досовтың Батыс Қазақстан саз жұмыстары негізіндегі түйіршікті керамикалық толтырғыштар технологиясы тақырыбындағы диссертациялық жұмысы қазіргі заман құрылыс материалтануының өзекті мәселелерін шешуге бағытталған кешенді логикалық тұрғылардан жүйеленген ғылыми негізделген зерттеу болып табылады және сенімділігі күмән тудырмайтын және жаңа нәтижелерді қамтиды. Жұмысты орындау барысында автор сазды жыныстарды, яғни сарсаздақ негізіндегі керамикалық толтырғыштар алудың технологиясын негіздеп әзірлеген, керамикалық масса құрамын техногендік қалдықтармен ұтымды құрамы жасалып, олардың жиынтектелу және күйдіру процесіндегі құрылым түзілуінің заңдылықтарын анықтаған. Керамикалық толтырғыштар пайдаланыла отырып, құрылымдық жылуқшалағыш бетон, жеңіл бетон, кеуекті бетон құрамын жобалаудың технологиялық параметрлерін ғылыми тұрғыдан негіздеген. Рецензиялап отырған диссертация доктор философиясы, яғни PhD дәрежесін алу үшін ұсынылатын диссертацияларға қойылатын талаптарға толық сәйкес келетін аяқталған ғылыми зерттеу жұмысы деп есептеймін. Ал оның авторы Қаржаубай Жаңабаевич Досов 6-07-30-00 құрылыс материалдар, бұйымдар және конструкцияларды өндіру мамандығы бойынша философия докторы ғылыми дәрежесін алуға лайық деп есептеймін. Рахмет назарларыңызға. Ресми рецензент халықаралық білім беру корпорациясының профессоры, техника ғылымдарының кандидаты Ибраимбаева Нұрмат. Жақсы, рахмет. Келесі сөз ресми рецензент, техника ғылымдарының кандидаты, Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті өнеркәсіп және азаматтық құрылыс технологиясы кафедрасының доценті Қалиева Жанар Ералиновнаға беріледі. Құрметті диссертация кеңесінің төрағасы және мүшелері, 6-073-30 құрылыс материалдарын, бұйымдарын және конструкциялардың мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін алу үшін ұсынылған Батыс Қазақстан сазды жыныстары негізіндегі түйіршікті керамикалық толтырғыштар технологиясы тақырыбындағы Қаржаубай Жаңабаевич Досовтың диссертация жұмысына пікірі. Диссертация 13 критерий бойынша қаралды. Мен қысқаша критерийлерді сәйкестігін айтып кетсем, ұстанымның толық жазылған жазбаша сайты бар. Диссертация Қазақстан Республикасының үкіметі жанындағы жоғары ғылыми техникалық комиссия бекіткен ғылым даму басым бағытына сәйкес келеді. Жұмыс ғылымға елеулі үлесін қосады, маңыздылығы ашылған. Өзі жазу деңгейі жоғары. Диссертация өзектілігінің негіздемесі негізделген. Диссертация мазмұны диссертация тақырыбын айқындайды. Мақсаты мен міндеттері диссертация тақырыбына сәйкес келеді. Диссертация барлық бөлімдері мен ережелері логикалық байланысқа, ғылыми нәтижелері мен ережелері толығымен жаңа. Диссертацияның қорытындысы толығымен жаңа. Техникалық, технологиялық, экономикалық шешімдері толығымен жаңа. Барлық негізгі қорытындылар ғылыми тұрғыдан қарағанда ауқымды дәлелдемелерге негізделген. Дәлелденді кешімізді жұмыс тривиалды ма деген сұраққа жоқ, тривиалды емес. Жұмыс жаңа, қолдану деңгейі кең, мақала дәлелденген, осының үрдіс наманы таңдау негіздеген немесе
әдіснама нақты жазылған. Теориялық қорытындылар, модельдер анықталған өзара байланыстар және заңдылық эксперименттік зерттеулермен дәлелденген және расталған. Маңызды мәлімдемелер нақты және сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтемелермен расталған. Пайдаланған әдебиеттер тізімі әдеби жолға жеткілікті. Диссертацияның теориялық маңызы бар. Диссертацияның практикалық маңызы бар және алынған нәтижелерді практикада қолдану мүмкіндігі жоғары. Практикалық ұсыныстар толығымен жаңа. Академиялық жазу сапасы жоғары. Енді шешім. Қаржыбай, Жаңабаевич, Досовтың Батыс Қазақстан сазды жыныстары негізіндегі түйіршікті керамикалық толтырғыштар технологиясы тақырыбындағы диссертациялық жұмысы қазіргі заманғы құрылыс материалдары технологиясындағы өзекті мәселелерге жүйелі түрде бағытталған зерттеу болып табылады. Ғылыми практикалық міндеттер жетістіктермен орындалып жүргізілген жұмыстың жоғары деңгейін көрсетеді. Алынған нәтижелер технологиялық, экономикалық, сонымен қатар экологиялық тұрғыдағы маңыздылыққа ие. Құрылыс материалдарын өндіруге жергілікті сазды шикізаттар құрамында, техногендік қалдықтар мен керамикалық құрамдық жүйеде түйіршікті толтырғыш өндірісі және олардың негізіндегі жылу оқшаулағыш құрылымдық бетон құрамын жобалаудың технологиялық параметрлерін ғылыми негізделген. Рецензияланып отырған лицензия доктор философиясы PhD дәрежесін алу үшін ұсынылатын диссертацияға қойылатын талаптарға толық сәйкес келетін аяқталған ғылыми зерттеу жұмысы деп есептеймін. Ал оның авторы Қаржыбай, Жаңабаевич, Досов 6D-073-30 құрылыс материалдары, бұйымдары және конструкцияларын өндіру мамандығы бойынша философия докторы PhD ғылыми дәрежесіне лайық деп есептеймін. Ресми рецензент Гумилев атындағы Евразиялық ұлттық университетінің өнеркәсіптік және азаматтық құрылыс технологиясы кафедрасының доценті, техника ғылымдарының кандидаты Жанар Евгеньевна Калиева. Рахмет. Көп рахмет. Енді келесі кезекте жаңағы егер диссертациялық жұмыс туралы өздеріңіздің ой пікірлеріңіз болатын болса, ортаға сауалдарыңызды сұраймын. Да. Позвольте мне, что я хочу сказать, это работа изумительная, классический вариант разработанного материала. Все испытания, исследования объемные, почти объемные испытания исследования. И продукт сам налицо. У нас редко такое бывает. Я завершенную работу, показываю продукт, представляем диссертацию. Я всецело поддерживаю эту работу, предлагаю членам Совета тоже поддержать ее, поддержать направление, просто актуальное, практически очень значимое, просто назвала для Казахстана. У нас такие же подобные исследования проводятся в соседних государствах, они особенно в Беларуси сейчас и в Украине. Они озабочены тем, что действительно щепок такого мало, практически не тоже. Альтернатива, вот это реальная но там в качестве пожелания просто провести более дальнейший, более глубокий анализ с использованием различных методик, скажем, если здесь касается структуры, предположим, фактуал. И дальше, значит, факторов много же, проводить более глубокий факторный анализ, строить эти модели. Но это чисто для развития теории материаловедения. А в данном случае задача поставлена выполнить всецело на все 30%. Поддержать, а вот
соискатель достоин степени доктора философии. Ну, конечно, руководители и целое направление уральские, которые идут, они делают то, что делают. Тогда сөйлейтіндер болатын болса. Кто онлайн, может, Артем Александрович, да. Да, здравствуйте. У меня будет такой один комментарий. Знакомившись с диссертационным исследованием, я могу подчеркнуть, что исследовательская работа направлена главным образом на решение вопроса использования локально доступного сырья для использования в изготовлении бетонов, то есть имеет конкретную практическую ценность и решает задачи прикладного характера. Более того, сравнив структуру диссертации и ее методологию, я могу подчеркнуть, что данная работа также выполнена и в соответствии с современными научно-исследовательскими подходами в области строительства и инженерии материалов в Евросоюзе. Представители Словацкого технического университета смог провести такие параллели. Таким образом, могу сделать вывод, что данное диссертационное исследование имеет практическую и научную ценность, что с моей точки зрения является главным аспектом. Спасибо большое на этом. Спасибо. Тағы да сөйлеушілер болса. Хайрат Куанышкалиевич, вы, может, тоже скажете пару слов? Здравствуйте, коллеги. Мы с работой я внимательно ознакомился. Данная проблематика как раз актуальна для Западного Казахстана, где острый дефицит именно каменных материалов. И вот такой вот вид заполнительный на основе тем более местного сырья и техногенных. Как раз, кстати, наш институт как раз в этом направлении сейчас большую работу ведет. Мы изучаем по всему Казахстану месторождение техногенных отходов и ее применимость именно в дорожных строительных материалах. Тема работы актуальна, у меня есть большой задел, и можно расширить до уровня того, что не только применять для гражданского строительства, но и в дорожном строительстве, в качестве дорожных строительных материалов, устройства морозозащитных слоев, тем более там в Западном Казахстане, там уровень промерзания полтора метра. Если делать какие-то дорожные конструктивы с климатической устойчивостью, то будет рассматривать этот аспект. Прошу продолжать. Вопросы такие больше нет. Рахмет, тағы да әдебиет Достаточно. жақсы. Егер диссертациялық кеңестің барлық мүшелері сөйлесе, онда жасырын дауыс беру рәсіміне көшуді ұсынамын. Үлгі ережеге сәйкес ғылыми кеңесшілер, тікелей басшысы және жақын туысқандар болып есептелетін диссертациялық кеңес мүшелері дауыс беруге қатыспайды. Жасырын дауыс беру рәсімі конференция ұйымдастырушының көмегімен өткізіледі. Жасырын дауыс беруге ресми рецензенттер қатысады. Олардың дауыстары диссертациялық кеңес мүшелерінің дауыстарына тең болып саналады. Осы талаптарға сәйкес диссертациялық кеңестің 7 мүшесі және 2 ресми рецензент дауыс беруге тиісті. Алайда профессор Монтаев Сәрсенбек Алиевич диссертациялық кеңестің тұрақты мүшесі және диссертанттың ғылыми жетекшісі болған себептен дауыс беру рәсіміне қатысуға тыйым салынады. Сондықтан дауыс беруге кеңестің 6 мүшесі және 2 рецензент дауыс беруге қатыса алады. Дауыс берместен бұрын 2 маңызды ойды нақтылауға рұқсат етіңіздер. Жасырын дауыс беру Google кестесінің көмегімен жасырын дауыс беру функциясына қолдана отырып өтеді. Себебі диссертациялық кеңес мүшелерінің бір бөлігі диссертациялық кеңестің отырысына онлайн режимде бейне байланыс арқылы қатысады. Жасырын дауыс беру нәтижелері Google платформасында хаттама түрінде жасалады. Есеп комиссиясының төрағасы дауыс беруді есептейді және есеп комиссиясының хаттамасын диссертациялық кеңеске ұсынады. Құрметті кеңес мүшелері, бізге есеп беру комиссиясын сайлап алуымыз қажет. Сондықтан есеп беру комиссиясының келесі құрамында сайлауды ұсынамын. Комиссия төрағасы Жанар Ералиевна, есеп комиссиясының мүшелері Ольга Викторовна, Гүлназ Бақтыгеровна. Ұсыныстарыңыз бар ма, достар? Дауыс беру үшін бейнені қосуды және қолдарыңызды көтеруді сұраймын. Кім
кім қолдайды? Қарсы? Қалыс қалды? Жоқ. Есеп ұсынылған құрамдағы комиссия бір ауыздан сайланды. Дауыс беру кезінде WhatsApp жүйесіне ссылка жіберілді. Ссылка арқылы дауыс берулеріңізді сұраймын. Экранда келесі дауыс берудің нұсқалары ұсынылған дауыс беру түрлері көрсетіледі. Бірінші, нұсқасы философия докторы, PhD немесе бейін доктор бойынша доктор дәрежесін беру. Екінші нұсқасы диссертацияны пысықтауға жіберу. Диссертациялық жұмыс нысанында қорғаған жағдайда ғана. Үшінші, диссертацияны қайта қорғауға жіберу. Төртінші, философия докторы, PhD немесе бейін бойынша доктор дәрежесін беруден бас тарту. Енді кезекте осы аудиториядан тек қана дауыс беретін комиссия мүшелерін ғана қалдырып, басқаларыңызды сыртша қатысушыларыңызды сұраймын. Дауыс беруге қатысушылар ұсынылған нұсқалардың біреуін ғана таңдауы қажет. Артем Александрович, Кайрат Паншкалич, вам на WhatsApp поступил? Да, принял я. Да, просим вас проголосовать, выбрать только один вариант. Ну, Я там, тоже проголосовал. допустим, на казахском все понятно, надеюсь, да? Спасибо. Не забудьте нажать кнопку «Отправить». Все. Сейчас сделаю. 8, да? Да, все, 8. Теперь отправить. Жақсы, барлығы жас листр ғой. Сколько, Максим? 8? 8. Я нечаянно там 2 раза отправил. 2 раза подряд. Да. Все, спасибо. Жасыл дауыс беру нәтижелерін жария ету үшін есеп комиссиясының төрағасына сөз беріледі. Әбілқас Сағынов атындағы Қарағанды техникалық университеті 6D 07330 құрылыс материалдарын, бұйымдарын және конструкцияларын өндіру мамандығы бойынша диссертациялық кеңес отырысының жасырын дауыс беру қорытындысы бойынша хаттамасын оқуға рұқсат етіңіздер. 26 жылдың 3 шілдесі 6D 07330 құрылыс материалдарын, бұйымдарын және конструкцияларын өндіру мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін алу үшін Досов Қажобай Жаннабаевичтің диссертациясы бойынша жасырын дауыс беру кезінде дауыстарды санау болды. Докторлық диссертация тақырыбы Батыс Қазақстанның сазды жыныстары негізіндегі түйіршікті керамикалық толтырғыштар технологиясы. Дауыс беруге 8 адам қатысты. Дауыс беру нәтижесі келесідей. Бірінші, философия докторы PhD немесе бейінді бойынша доктор дәрежесін беру. Он же не присутствует на голосовании. Жалғастырайық сол жерден. Так,
Дауыс беру нәтижесі келесідей. Философия докторы, PhD немесе бейіні бойынша доктор дәрежесін беру 8. Диссертацияны пысықтауға жіберу 0. Диссертацияны қайта қорғауға жіберу 0. Философия докторы немесе бейіні бойынша доктор дәрежесін беруден бас тарту 0. Есеп комиссияның төрағасы Жанаберлина Тәлгеева. Рахмет. Жасырын дауыс беру қорытындылары жөніндегі хаттама диссертациялық кеңестің бекітуіне шығарылады. Жасырын дауыс беру қорытындысы бойынша хаттаманы бекітуді кім қолдайды? Дауыс берейін. Қарсы болғандар жоқ, қалыс қалғандар жоқ. Жасырын дауыс беру қорытындысы бойынша хаттама бір ауыздан бекітілді. Құрметті диссертация кеңесінің мүшелері, өткізген қорғау және жасырын дауыс беру нәтижелері негізінде Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігінің ғылым және жоғары білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитетінің алдында 6D0730 құрылыс материалдарының бұйымдарын және конструкцияларын өндіру мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін Досов Қаржаубаев Жанабаевичке беру ұсынылады. Қорытындылай келе, диссертацияның өзектілігі, ғылыми және техникалық жаңалығы, практикалық маңыздылығы жоғары ғылыми деңгейде орындалғанын атап өткен жөн. Бірінші, диссертациялық кеңес туралы үлгілік ереже талаптарына сәйкес. Екінші, Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігінің ғылым және жоғары білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитеті бекіткен дәрежелер беру қағидаларына сәйкес ізденуші Досов Қаржаубаев Жанабаевичке 6D0730 құрылыс материалдарының бұйымдарын және конструкцияларын өндіру мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін беруге лайық деп есептеймін. Енді қорытынды сөз Қаржаубаев Жанабаевич диссертациялық кеңес мүшелеріне, рецензенттерге және қонақтарға өзіңіздің айтар сөзіңіз, идеяларыңыз болса, рұқсат. Құрметті диссертациялық кеңестің төрағасы мүшелері, сіздерге әлемге алғысым жарайды. Ғылыми жұмыстың нәтижесін барынша сіздерге жеткізді. Рахмет, қолдап ұштап жатқандарыңызға. Бұл ғылыми жұмыстың мен орындау себебі көп жылдан бері атқарған жетекші сіздер айтар үшін қазіргі Қазақстанда өзекті актуальный проблема болып жатқан құрылыс материалдарының өндірісіндегі жұмыстардың бірі болса керек. Сіздер айтар үшін жетекшілермен біздер бұл жұмысты көп бірнеше 8 жылдай уақыт атқардық. Және де жалғастырудамыз. Бұл жұмыстың кемшіліктерін ары қарай дамытуға және өзімнің ғылыми білімімді алған көшістен жалғастыруға салуға сіздерге міндет етемін. Қазіргі күнде біздің ғылыми жағдайымызда, өндірісімізде өзіміздің университет сіздердің қолдауымен бірнеше бағыттағы осы керамикалық және бетон, силикат технологиясын дамыту, рационалды, ұтымды технология, қалдықтарды кәдеге экологияны пайдаға жасыл экономияға келтіру бағытындағы жұмыстар өте қарқынды жүруде. Соны атқарып, сіздерге жол сілтеп, жетекшілік атқарып жүрген жетекшімізге сіздерге өте ризашылығымды білдіремін. Енді сіздерге де осы бүгінгі кеңестің қорытындысы бойынша әрқашан әрбір ғылыми жұмыстарды сәтті қорғалып, сәтті ғылыми қадамдарды көбеюін тек ойлаймын. Рахмет сізге. Рахмет, берген лебізіңізге, айтқан тілектеріңізге рахмет. Сізге де алдағы уақытта көп жетістіктер тілейміз. Рахмет. Осымен диссертациялық кеңестің жұмысы аяқталды. Рахмет бағыттарыңызға. Артем Александрович. Куаныш Кабирович, сіздерге көп рахмет. Большое спасибо вам за участие, за поддержку. Мы очень рады с вами сотрудничать, надеемся на дальнейшее сотрудничество. Всем спасибо. Вообще у меня предложение есть от нашего института, Казгурминов, что тематика, которая касается дорожно-строительных материалов, чтобы мы
как институт выступали ведущие организации и Хорошо. помогали с апробацией. Конечно, мы всегда рады за поддержку, за помощь. Будем иметь в виду. Спасибо вам большое. И вам спасибо большое за До приглашение. встречи. До встречи. До следующего раза. Спасибо вам. Всё. Коллеги, давайте